Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақбала. Бүгін сіздерге табада пісірілетін өте дәмді торттың рецептімен бөлісетін боламын. Алдағы видеоларымды жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Сондай-ақ керек ингредиенттердің тізімін описаниядан көре аласыз. Ең алдымен құрғақ ингредиенттерді араластырып аламыз. Ол үшін ұнға какао, сода, қамыр қопсытқыш және де құмшекер қосып жақсылап араластырып шығамыз. Одан кейін 2 жұмыртқа, сүт, сұйық май және де 100 мл қайнап тұрған ыстық суды қосатын боламыз. Барлығын араластырып болған соң, ең соңында лимон шырынын қосамыз. Ендігі кезекте қызып тұрған табада корждарымызды пісіреміз. Осылай құйып шығып, табанын барлық жеріне жайып, одан кейін бетінде көпіршіктер пайда болғанға дейін пісіреміз. Бетінде көпіршіктер пайда болып кішкене құрғағаннан кейін екінші жағына аударып, оны көп ұстамаймыз, тек 10 секундтай ұстап аламыз. Ендігі кезекте торттың кремін дайындайтын боламыз. Мен ол үшін сливки мен қант ұнтағын араластырдым. Ендігі кезекте тортымызды жинаймыз. Ол үшін барлық корждар суып тұруы тиіс. Ыдысымыздың астына кішкене крем жағып аламыз, сонда тортымыз жылжып кетпейтін болады. Тортымызды жинап болғаннан кейін жан-жақтарын тегістейміз. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша тортты әрлесеңіз болады. Мен бұл жерде шоколадный глазурь құйдым. Мінекей осымен ешқандай пешті қажет етпейтін, табада пісірілетін өте дәмді тортымыз дайын. Жасап көруге кеңес беремін. Ас болсын.